Анкарада ашаршылық туралы кино көрсетілді. Ғасырдың басында 6 миллион қазақпыз деп Міржақып дулатып, әлхамдулилла 6 миллион қазақпыз деп бөрігін аспанға лақтырып еді. 30-шы жылдары ашаршылықта 6 миллионның 3 миллионы опат болды. Қаншасы сыртқа кетті? Сол сыртқа кеткен қазақтардың үлкен бір бөлігі Индия арқылы, Кашмир арқылы, Пакистан арқылы мына осында жетті. Осындағы түрік мемлекетінің, түрік халқының жүрегінің қазаққа деген бір ұлтпыз, түбіміз бір деген ниетінің арқасында өстіңіздер, өлдіңіздер. Қазір дүниежүзіндегі қазақтардың ішіндегі ең мәдениеті жағынан, өзінің тілін сақтау жағынан және 20-шы ғасырдың технологиясына жан жағынан қараған кезде түрік еліндегі қазақтардың әлеуметтік социалдық жағдай өте жоғары. Біз осыған қуанамыз. Қазақстанда жүрген қазақтардан осындағы қазақтар өте жоғары мәдениетті. Неге? Оны өздеріңіз менен де жақсы білесіздер. Бұл бізге өте қуаныш сезім тудырады. Екіншіден, сыртқа кеткен қазақтардың өз елінде сыртта сұлтан болғанша өз елінде ұлтан бол деген мақал бар, ол келеді келмейді білмеймін, бірақ біз ойлайтынбыз, сыртта жүрген қазақтан да шіркін байып өсіп әлемге аты танылған қазақ бар ма екен деп мектепте жүргенде, Ленинградта оқып жүргенде армандап соны іздейтінбіз. Мен мысалы білген жоқпын. Ал енді сол 90-шы жылдары мен Міржақып дулатып, Мағжан Жұмабаев деген киномды түсіріп Беломор каналда 1 миллион адам қазған каналды, сол барған кезінде 90-шы жылдар сол каналдың жанында күрекпен каналдың жанында топырақты түртсеңіз ішінен адам сүйектері ағып жатыр. Сол жақта мен Мағжанды іздедім архивтен, лагерден. Сөйтіп келсем Алматыға ұшып келдім. Келсем біздің директор айтты, Кәрім Танаев деген. Қазір деді, Түркиядан ұшып шықты деді Мәскеу арқылы. Мұстапа Өзтүрік деген қазақ келе жатыр. Өмір естімеген. Ол деді, Брюс Лимен бірге Гонконгта оқыған таеквондодан 6-шыдан қасында жігіттері бар. Осы туралы тез кино түсіруші керек. Мен таңертең келдім, түсте сағат 1-де самолет ұшып келеді. Сол тез арада командировкадан келгенмен қарамастан екі операторды алып, екі дыбыс жазатын оператор, 4 адаммен аэропортқа барды. Қазір сол моменттен басталады, сол жерден басталады кино. Сонда біздің бірінші көргеніміз сол елден кеткен баяғы аталарымыздың көз жасына, аталарымыздың пейіліне, туған жердің бір уыс топырағы бұйырмай жан жақта шашылып қалған қанша миллион қазақтардың, мен ойлаймын, көз жасына Мұстападай батыр туды, әлемге қазақтың атын шығарды. Әрине, түркі жалауымен шықса да, кезінде Қажымұқан бабамыз да түрік жалауымен әлемді мойындатқан. Міне, сол Мұстапа келген кезде қазақ даласы, қазақ халқы дүр сілкінді. Қазақта әрине батырлар көп. Қабанбай батыр, басқа батыр, батыр көп. Бірақ 20-шы ғасырда Бауыржан Момышұлындай батыр бар. Бүкіл қазақ, бүкіл әлем мойындайды. Ал енді сондай сияқты Дәулет Палуан деген батырымыз бар. Дәулет Тұрлыханов деген. Одақты орыс мемлекетінің бәрін 7 жыл өзін салмағын бермей тұрған. 7 жыл тек Дәулет сол салмақты ешкімге бермей ұстап тұрған. Міне, дәл сондай сияқты қазақ халқының маңдайына жарық жұлдыз болған Мұстапа деген батыр бар. Мұстапа батырдың келгеніне қуаныштымын. Бүгін Мұстапаның 60 жылдық тойы басталды. Мұстапаның жанында жүріп осы киноны түсірдім. Мұстапаның жанында жүріп Мұстападай жігіттің жүрегінің сондай кең екендігін және елін соншалықты сүйетіндігін және өткенге ешқандай ашуланбайтынын кегі жоқтығын. Мен айтам, әкең анда қалды, үлкен атаң анда, бір уыс топырақ бұйырмады, айтсай мына оқиғаларды. Мен өзі сондай кино түсіремін, Нұқұл. Қазақ халқының басына түскен ауыртпашылықтарды кім жасады, не үшін жасады?
мен осыларды ашу жолында жүрген адаммын. Мұстафаға айтамын. Сонша қазақтың қайғысын сенің ата-бабаларың көрді. Айт десем, жоқ. Өткен нәрсе өтті. Енді болашақ үшін, мына жас ұрпақ үшін оны қозғаудың қажеті жоқ. Мен сонда Мұстафаның киносын түсіргенде сонда бірде бір өткен туралы, басқа туралы жаман сөз айтыса алмадым. Мен бірінші таң қалғаным. Екінші, Мұстафа жанына келген кезінде жаңағы Қазақстанның ең мықты азаматтарының барлығы күтіп алды. Кез келген жерге, елге барған кезде халықтың бәрі жылап алады, қарсы алады. Мұстафаның алдынан шығып үлкен қариялар батасын береді. Жас кішкентай немерелерін Мұстафаның бұтының астынан өткізіп, аузына түкіргізіп, Мұстафаны өзіне халық қалай деп айтуға болады? Бізде жұлдыз дейді, пір сияқты көрді. Мұстафаның жүрген жері, Мұстафаның сол жүрген кезде, сол кезде Қазақта Қазақстан мемлекеті бай болатын. Барлығы жаңағы кредит алған ақша деген тола. Сонда Мұстафа қай жерге барса, ақша деген үйіліп, құйылып жатты. Ақша, кәдімгі. Бір үйдің ақшасы, бір ненің ақшасы сол жерде әр ауылға барады, қалаға барамыз, кездесіп жатады. Сонда Мұстафа содан бір теңге, бір тілі алған жоқ, бір күрішін алған жоқ. Ол айтты. Менің деді, аталарымның арманы жете алмаған жеріне мен келдім. Мен осы жерге қызмет етуге келдім. Мына Қазақстан егемендігін алып жатыр. Енді егемендігін алған елге осы егемендігін сақтап қалатын күш керек. Ол күшті кім тәрбиелейді? Ол күшті мына менің жігіттерім тәрбиелейді. Сөйтіп әр жерден спорт мектептерін ашты. Тайквондоның жаңағы татами дейді ғой, кілем. Сонысын алып береді, киім, кимоносын алып береді. Сөйтіп мен қарап жүрдім, сол қанша жерде болдым, сонша жерде жаңағы жерім. Сол кейін Мұстафа жүрген кезімде, ол кейін қайтып кетті, қайтып келіп жүрді. Кейін артынан сол жігіттердің бәрі өсіп, тайквондоның елі, туылған жері, дамыған жері, кәрістерге барып, корейлерге қазақтың жігіттері алтын күміс медаль алып келді. Міне Мұстафаның еңбегі өзінің сол кезде еткен гүл сияқты ғой. Сол өсті. Мұстафаның артында Мұстафа еккен ағашы жеміс берді. Сол кездегі қазақ елінде ең жарық жұлдыз болды. Мұстафа сол кездегі әртістерден киноға түсіп, ән салып жүрген адамдардан да жоғары жарқырады. Мұстафа соншалықты жарқырады, қазақты бөлмеді. Мұстафа қазақты бөлген жоқ. Ол қазағым деген сөз. Оның аузында басқа еш нәрсе шықпады. Бірақ мен кинода бірақ нәрсені одан өтініш айттым. Мұстафа деді, қанша миллион ертең қазақтар киноны көреді телевизорден. Олар ойлайды, бұл қай жерден екен, аталары кім екен. Сондықтан ешқандай ұят емес, сен үлкен аталарыңның атын айт. Өйткені қаншама қазақ өзінің бауырларын адасып қалған, білмейді қай жаққа кеткенін. Ал енді ең болмаса сен ана көріп отқанда білсін. Содан ол ана Мәмбет атасын басқа аттарын айтып кинода берілді. Енді қараңыздар, соншама жарқыраған жұлдыз, соншама артында елдің осы сіздер отырған, міне отырған жердің бір ғана кішкентай қара домалақ баласы өсіп еді. Сол шықты, жұлдыз болды. Енді қиын болса да айтайын, қазақпыз. Қазақ. Бар болса бере алмайды, жоқ болса, бар болса көре алмайды, жоқ болса бере алмайды деген сөз бар. Қазақ Сағынайдың асында құлагерді атып құлатқан. Білесіздер ғой. Құлагер деген ат болған мықты тұлпар, сол бірінші болып келатқан кезде ана көре алмаған қазақ. Сырттан барған жоқ. Оны орыстың барып берген атқан жоқ. Қазақтың өзінің жігіттері барып, Қотыраш Батыраш дейді ағайын жігіттер. Сол жаңағы құлагерді атып құлатады. Көре алмағаны. Ойы, анасы биік туған Абай, әлемге кеткен аты. Мұхтар Әуезов, әлемге Абайды қалай шығарса,
Абай Мұхтар да солай шығады. Абайдың өзінде қазақ кезінде сабаған. Бұл Семейге барып айтқан кезінде маған олар ренжіді. Неге айтасың деп? Мен айттым. Неге айтпасқа? Міне. Сол сияқты. Мұстапаның туған жеріне келіп отырмын. Мұстапа қайтқан 95-ші жылы Қазақстанда өте қиын кез болды. Кризис болды. Біз кино түретін студиялар жабылды. Мен базарда сыра сатып жүргім. Сыра деген пиво. Сон вира сатып жүргім. Сонда Мәмбет Қойгелдиев деген қазақта тарихшы бар қалым. Сол келді. Енді базарда сауда жасап тұрым. Кім Фазыл айтты ғой, өзі қазақтар бұл жақта сауда жасап қалай байыған. Сонымен ана кісі онсызда мен әр келген сайын көзінен жас шығады. Енді қазақтың киносын түсіріп тарихын шығаратын адам базарда сауда жасап тұрған оның жанына бататын. Сол келіп айтты маған. Қайда жүрш деп базардан алып шықты. Сөйтті де мен құшақтап алды. И жылады. Көзінен қанын жас. Не болды? Не болды деймін. Мұстафадан айырылдық деді. Міне жаңа деді самолетке шығарып салдық. Сонымен мен енді ұзақ әңгіме айтпай ақ қояйын. Мына қазақтың қазіргі жерінің астындағы үстіндегі байлығы қазақтың маңдайына бұйырса деп баяғыда кенесары Ресей императорымен алысты. Сонымен оның басы кесілді. Білесіздер ғой. Қырғыздар басын кесіп апарып Ресей патшасынан шапан алды. Енді 20-ші ғасырдың басында қазақтың жерінің барлығы Ресейдің губерниялары бар. Губернатор дейді ме? Сол сияқты. Біздің солтүстік Қазақстан, Арқа, арғындардың жері. Басқалар, бұлардың бәрі Омбы деген губернияға кетті. Батыстың барлығы Астрахан, Орынбор деген губернияларға кетті. Шығыстың барлығы кетті бұлай қарай. Алтай. Мына жақта оңтүстіктің барлығы Ташкент, Түркістан генерал губерния деген. Қазақта жер қалған жоқ. Қазақ деген мемлекет қалған жоқ. Міне сол кезде Әлихан Бөкейханов қазақтың хандарының тұқымы, ұрпағы. Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулат, тағы көп деген жігіттер, оқыған жігіттер шығып Алаш деген ұйым құрып қазақтың жерін барлығын біріктірді. Барлығын. Сөйтіп орыспен Ленинмен келісіп біз сізге мына жерді біріктіріп бересіз. Алаш деген автономия құрамыз. А біз 5000 әскермен өзіміз сіздерді мойындаймыз деп басын иді. Коммунистер бұлардың басын шапты. Бірақ оның есесіне қазақтың жері бір жерге топтанды. Егер біз сол кезде топтанбасақ ол жердің бәрі кетер еді. Қазаққа құм, шөл қалар еді. Міне, әр кезде қазақ халқының басына қаншама қиын туылса, сол кезде қазақтың перзент әйелдері перзент туады, батыр туады. Осындай перзент. Міне, соның кейінгі кезеңі егемендік алған кезде қазаққа тағы бір батыр келді. Бұның артында таеквондо деген ол спорт бер жағы, а оның артында шын қазақтар өсіп келді. А қазақтың байлығын бәрін білесіз. Орыстардың қызығады, Америка қызығады, Қытайда қызығады. Ал оны қорғау керек қой. Міне Мұстафаның артындағы күш келді. Одан кейін Мұстафа саясатқа араласты, депутат боламын деді. Сондықтан ол көрді. Ал ол кезде қазақта мына бүкіл байлықтарды бөлісіп жатқан кез болатын. Түсінесіздер ме? Передел дейді. Жаңағы ана жерді біреу алады, мына жақты басқа алады, мына жақты алады. Сондай кезде Мұстафаның артында үлкен күш болды. Мұстафаны көтерген адамдар әрине Мұстафаны билікке алып келді, насихаттады, сөйтіп Мұстафа үлкен күшке айналды. Бұл күш кейбіреуге ұнамады. Бұл ең үлкен вариант. Бірінші. Екінші, Мұстафа Қазақстанда Алатау деген телеарна бар. Телевизия. Мен соның бас режиссері болдым. Бакан.
телевизор. Сол жерде бізде мынандай хабар болды. Тікелей эфир. Түсінікті ме? Ау, телевизор көрініп жатыр онлайн. Аяқтан бір қария звондайды. Мына жерде үш адам келді. Бірі депутат, жоғарғы кеңестің депутаты Москваның, Қазақстаннан. Мұхамеджанов Бектас. Бұл мына бизнесмендер ассоциациясының төрағасы. Одан кейін Алматы қаласының арнайы тергеушісі келді. Следователь по особо важным делам. Аты жөні ана неде тұр тарихтан. Тергеуші қылмыс зерттейді. Қалалық. Сіздер не дейсіздер? Түсінікті ғой. Үшіншісі Алматы қаласындағы жедел жәрдем емханасының, больницасының бас дәрігері келді. Бір таным Жалғас. Ол республикалық депутат. Яғни оның депутат деген бар. Және ол өте Қазақстанда абырой лазымын. Содан бір кезде, мен бас режиссер, тағы директор бәріміз отырмыз, эфир жүрбатыр. Содан бір кезде бір қария звондады телефон. Ол кезде мынандай. Қазір бізде прямой тіке эфир жүретін болса, бірінші компьютерге сіздің дауысыңыз шығады, ана құлаққа тыңдайды, болатын болса шығарады, болмайтын болса қиып тастайды. Ал ол кезде бірден миллион халыққа естіледі. Демократия. И қария айтты. Мен бір сұрақ беремін деді. Ана тергеуші жауап бере ме? Ана жас жігіт бүйтіп тұрып айтты, мен кез келген сұраққа жауап беремін. Мен Алматы қаласының арнайы тергеушісімін. И ол кісі айтты, қария айтты. Мына көрермендердің бәріне түсінікті болу үшін орыс тілінде сұрасам бола ма деді. Болады деді. Ол орысша сұрады, мен сіздерге қазақша сұрағын айтайын. Ол айтты. Арнайы қастандықпен өлтірілген Мұстафа Өзтүріктің қылмыстық ісі қашан ашылады? Түсінікті ме сұрақ? Түсінікті. Сонда анау орында отырған жерінен көз алаңдап сөйлей ме қалды? Бермейін бұл сұраққа жауап бермейін, бермейін деді, тұртта кетті. Өлім неден ағыштыр, не заман ағыштыр. Эфир камераны өшіруге болмайды. Не істейді? Ешкім бүкіл ел көріп отыр. Содан жаңа депутат бір таным Жалғас. Мен айтып жауап беремін бұл сұраққа деді. Ол депутат, ол дәрігер. Дәрігер, білесің ғой дәрігер? Доктор. Ол айтты, мен жауап беремін деді. Камера оған бұрылды. Камера, жалпы экран ішінде. Мен деді, орталық жедел жәрдем емханасының бас дәрігерімін. Мұстафа деді, менің қолыма түсті деді. Менің емханаға. Больница дейміз біз. Аурухана. Мұстафа маған келгенше деді, орталық сопмен дейміз біз. Бас бақанының емханасында оны қараған. Бір сөтке уақыт. Және диагнозын дұрыс қоймаған. Басқа аурудың уколын салған. Жаңылыс емес. Ол айтады. Мен дейді, маған алып келген кезде дейді, ол реанимацияда алып келген. Мен дейді, қанын алдымда қарап жерсем, қанының бойында у бар. Қанға у денеге тарап кеткен. Егер 6 сағат ерте әкелгенде мен алып қалатын едім дейді. Ол маған келгенде денеге тарап кеткен, мен ешнәрсе істей алмадым. Мұстафа дүниеден озды деді. Бұл өзі депутат, өзі қызметтегі адам. Мен көрдім, қанша миллион адам эфирден көрді. Енді одан кейін екінші нәрсе,
Мұстапа бір кездескенде бана да нәрсе айтқан. Қазақтың байлығы Арабия елдерінің байлығындай. Арабияда әрбір араб дүниеге туылған кезде оның есебіне 10 мың доллар жазылады. Ары қарай қосыла береді. Қазақ та осылай болу керек. Мына байлық қазақтың маңдайына біткен ата-бабаның найзаның ұшымен алып беріп кеткен жердегі байлық. Осы байлық қазаққа неге бұйырмайды? Мен сол үшін депутат болғым келеді. Осы үшін қызмет жасағым келеді дейді. А қазақтың байлығын бәрін алып мынандай бағаға деді алып кетеді деді. Мынандайға апарып сатып отыр. Біз осыны жастар өсіп келе жатып, өзіміз байлықты беруіміз керек деді. Міне Мұстафаның арманы. Кенесарының арманы да осы болды. Алашорданың да арманы осы болды. Яғни Кенесары қандай батыр болса, қазағым десе, Әлихан Бөкейхан Алашорда қандай осы қазақтың жерін біріктіріп, байлығын алып беремін деді. Міне осындай жолда Мұстафада осындай арман қойды. Оны қоймасқа ол мүмкін емес еді. Ол көріп тұр қазақты талап жатқан. Міне сондай жолда шейіт болды. Мұстафадай жігіт қазақ маңдайын ұстайды. Мен камерамен жалғыз өзім бір командировкаға бара жаттым жол сапарда. Пойыздың ішінде. Бір ішіп алған жігіт маған тиісті. Енді халық камера бар, қымбат. Ол жаман кез болды. Менің суретім болды. Соны шығарып көрсеттім. Әй, мен режиссермін дедім. Енді киініп алған күн суық тамбурда, ішіп алған мас. Маған көрсеттім. Мен осы жігітті түскеніне түсірген дедім. Сонда жаңа жігіттердің бәрі мені көтеріп әкеп отырғызып қойып, Алматыға жеткенше күтті. Қазақтың о биік таудай тұлғаларын өзі сыйлайды. Қазақтың ең жаман бандиті де Мұстафаны сыйлайды. Мұстафадай қазаққа батыр сыйлаған сіздер бақыттысыздар. Сіздер сондай қазақтың маңдайына бітірген перзентті дүниеге әкелген ұлы халықсыздар, ұлы жұртсыздар. Сіздер шетте жүрген жоқсыздар. Сіздер нағыз қазақ батыр туған кіндік жерде отырсыздар. Міне 60 жылдық той қазақта осылай өтіп жатыр. Осылай бәр жерде өтеді. Бәр жерде менің кино не арқылы көреді, интернет арқылы. Бәр жерде Мұстафаның суреттері болады. Ертең жақында мына Мансұр аға бастап бара жатыр. Қазір Германиядан Стамбулға Мұстафаның балалары келе жатыр, жұбайы келді. Сонымен Алматыға барамыз. Онда үлкен ескерткіш ашылады. Мұстафа тарихқа айналды. Не деймін? Сол Мұстафаның көз түргенде жанында жүріп түсірген киномды сіздерге ұсынуға келіп отырмын. Қабыл алыңыздар.